Мына видео 6 күнде авторына 3000 доллар алып келген. Ойлаңыздаршы, как минимум, бұл еще как минимум 3000 доллар тапқан, 126 миллион просмотр жинап. Қазір мен сендерге көрсем, бұл қандай видео екенін. Давайте мұқият қарайық. Мынау нейросетьпен жасалған видео. И мына жерде сом қойға ма, ешкіге ма, соны жеп жатыр, в общем. И мына, короче, ана рыбактар ма, сондайлар, в общем, ковбойлар ма, сол ұрып көмектесіп жатыр. Мына видеоның сапасыз шыққан ғой еще. Мысалы ше, мына жерде мына ешкінің басы мына жаққа шығып кеткен еще, как будто сомның мынау мойны тесік сияқты ше. Соның өзінде осындай просмотр жинаған, міне. И қазір сендерге мен осындай видеоны жасау негізі оп оңай. Мен осындай бір видео жасадым, оны жасауға маған 3-ақ минут кетті. Қазір сендерге көрсетемін, қараймыз. Мынау мына видео менікі екенін чтобы дәлелдеу үшін мына жерге мыналардың кепкаларына «Чина КРГ» дегенді жазып қойдым мен. Чина КРГ, Чина КРГ, міне. Давайте көрейік. Міне, мынаны менікі, как попало істей салған өзінде ше. Менде 3-ақ минут кетті істеуге. И ең қызығы, мен, қараңыздар, не істеп қойғанымды. Бүгін мен бақандай 37 минуттық видео сабақ салып қойдым жаңа «Шыңғыстың сандығы» деген телеграм каналға. Мен бүгін салып қойдым 37. Бұл жерде полный туториал, полный туториал, қалай істелінеді, қандай фишкалары бар деген сияқты, бәрін жазып, бәрін. Мына видео 125 миллион просмотр жинаған 6 күнде. Бұл нейросетьтің бір ерекшелігі, что сендерге жай ғана видеоны емес, сендерге аудионы жасап береді, еще тез жасап береді. Бүкіл осы видео жасайтын нейросетьтердің арасы ең тез жасайтын нейросеть. И параллельно сразу алты видеоға шейін параллельно жасай береді. Бір видеоны жасауға примерно 40 секундтай ғана кетеді. Сонда в общем, жаңағы пока текстті жазып, видеоны создавать етіп, сол видеоны скачать еткенде сендер примерно 3 минут, мысалы, менде 3-ақ минут кетеді. 3 минутта бір видео дайын болады. Там одан кейін шортсқа загружать ету төрт бес, әрі кетсе 5-ақ минут кетеді. 5 минутта сендерде бір шортс видео уже дайын болады. Ойлаңыздаршы, қандай керемет. И міне, «Шыңғыстың сандығы» деген, міне, «Шыңғыстың сандығы» деген тез жабық телеграм канал. Соған мен осы жаңа видео, осыған полный туториал, қалай жасалады, барлығы в разжеванном виде бәрін салып қойдым. Сондықтан осыған қосыламын десеңдер, маған не Инстаграмға жекеге жазыңыздар, «сандық» деп жазыңыздар, комментарийға жазсаңдар болады или маған жекеге жазыңыздар. И сосын осыны, осы приваткаға, осы телеграмға доступ алсаңдар болады. Бұл приваткаға доступ небәрі өте халыққа қолжетімді, 20 000 теңге. 20 000 теңге, сендерде бір ай доступ болады. Сондықтан кіріңіздер, қосылыңыздар, үйреніңіздер және байыңыздар. Қазір ақша табу деген қиын емес. Мы сейчас на стыковке интернета и нейросетей, так что қазір ақшасыз жүру деген это просто какая то, былай айтқанда, самая глупая вещь. Сондықтан вы сможете. Давайте, кіріңіздер, жазыңыздар.